қазақстанда азық түлік қоры жеткілікті еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігінің хабарлауынша республика бойынша әлеуметтік маңызға е азық түлік тауарларының бір бүтін оннан миллион тонна қоры бар оның ішінде 145 қырық тонна ұн 47 жеті мың тонна қан, күрштің 40 мың 21 ,000 тонна макарон өнімдері сақтаулы ал көкөністің қоры шамамен 1 миллион тоннадан асады сондықтан азық түлік құнының қымбаттауына негі жоқ тілші қазіргі қоғамда қызыл тауқыланып жатқан тақырыптың бірі қант мәселесі мамандар мұны қолдан жасалған тірлік деп бағамдайды Айтпесе елде тәттінің қоры мол нақты айтар болсақ қазір тұрақтандыру қорында 47 жеті тоннадан астам шекер бар тәттінің қоры мұнымен шектелмейді қажеттілікке қарай толықтырылып отырады ішкі нарықта қан деген ешқандай тапшылық жоқ жалпы есепте бүгінгі күнге елімізде тоқсан мыңға жуық қант бар оның ішінде 38 сегіз мыңы бұл тұрақтандыру қорларында сауда объектілерінде одан бөлек қырық жеті мың тонна қант зауыттарында бар және азық түлік келісімшарт корпорациясының қорында екі бүтін оннан бес мың тонна қант бар бүгінде елімізде әлеуметтік маңызға е азық түлік тауарларына мониторинг жұмыстары жүргізілуде өткен бір аптаның қорытындысы бойынша қазақстан республикасының аумағында әлеуметтік тауарлар құнының 0,2 нан пайызға өскені байқалған қымбатшылық маңғыстауда 08 қостанай мен қызылорда облыстарында 0,4 төңірегінде болған возможно будут некоторые трудность. қымбатшылықтың орын алып жатқанына ең басты себеп халық арасындағы тарап жатқан жалған ақпараттардың кесірі негізінде бізде ешқандай тапшылық жоқ барлығы бақылауда тұр бүгінде бағаны негесіз көтергендерге қатысты тергеп тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр айтып өтейік министрлік бұған дейін ел аумағындағы бағаны негізсіз көтеруге байланысты жеті фактінің тіркелген мәлімдеген болатын дәрібек оңыласын лола розметова жаңалықтар